Және соңғы үй тапсырмасы, өткен күннің іздері. Нұр Астана. Қымбат достар, өткен күннің іздерін бұрын біздер Мұқағалидың жазбаларынан білетін болсақ, қазіргі кезде өкінішке орай қолдарынан түк келмесе де жетістікке жеткендерді жамандап, сол арқылы арзан атақ іздейтін сыншы, клавиатураның құлағында ойнайтын білгіш Мұқағалилардың жазбаларынан білеміз. Және де оларды кітап ретінде баспалардан емес, арыз ретінде полиция бөлімшелерінен таба аламыз. Сонымен Мұқағали Мақатаевтың жеке күнделігі мен өлеңдер топтамасынан құралған Қуандық Қасымовтың «Тамашайым тамызым» монодрамасы желісімен біздің нұсқа. Құрметті көрермендер, Нұр Жайдарман тобының кезекті қойылымына қош келдіңіздер. Қойылым кезінде тыныштық сақтап, ұялы телефондарыңызды сөндіріп қоюларыңызды сұраймын. Түсінемін, телефон экран жоғарғы жағында шығып тұрған әлеуметтік желілердің ескертпелері мазаңызды алып сізді ғаламтор әлеміне шақырып тұр. Бес мен шыдай тұрсаңдар, не болды сонша телефон көрмегендей? Таста деймін саған, кімге айтып тұрмын мен? Көтеріңкі көңіл күймен қойылым тамашалауларыңызға тілектеспін. Бәрі маған жат, жек сұрым, жиіркенішті. Бәрі маған жат жек сұрын жеркенші демейді әйтеуір отырыстан кешек келген кезде. Бірақ кімнің дос, кімнің қас, кімнің кірпік екен ұғудан мен баяғыда қалғанмын. Жол. Я, мені арыз жазу жолын алып келген нәрсе жол. Бөр азығы жолда дейді. Бірақ сол жолда бөрлерден де көп азық табатындар бар. Олар. Мінекей. Жапырақ жүрек жас қайын, жанымызды айыр бастайық. Сен адам бола бастасаң, мен май бола бастайын. Келсесің бе жас май? Келсесің бе жас май? Не сенімді жауып тастайын? Көрінер мүмкін кім керсі? Өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мына дүниені адам көзімен бір көрші. Майы боп, мен де бағайын. Орманнан орным табайын. Беймәлім маған өмірге майы көзімен қарайын. Сен дағы жолдан нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де пара алдың, біреуден мен де жар алдым. Өмірге өмір жалғасып, анамыз жерге жармасып, бірде адам, бірде майы боп, сүрейік өмір алмасып. Дұшпандарым тоқтаусыз шабуылдауда. Олар мені қарусыз қалдырып, құртып жіберуге де дайын. Бәрінен шаршап, үйде жатып демалуды шештім. Бірақ олар мені үйден де тауып алды. Достарым келіп, сәл ғана бір көңіл көтеретін болсақ, үйге ішкі істер қызметкерлерінің адамдары кіріп келетін болды. Сөйтсем, бұларды шақыратын үйі кең болса да іші таптар менің көршім екен. Бір күні шыдамай ашына барып көршіге бәрін айттым. Бірақ қабырғаның бер жағынан. Хабар жоқ, Плоскопстан саған берген. Әй, көрші, сөйлесей, келші бермен. Қаншама соқпақтарға бастасаң да сен мен сөйлесуді ерсі көрмен. Әй, неге жаның ашымай тір адамға? Жарды қаға бересің шулағанда. Өз үйіне қарап ал, алды менен жұбатпайсың балаңды жылағанда. Соғым сойсаң қимайсың қалдығында. Қарғысың ба қалдырған зарлығың ба? Мен дегенде қысымын көтеріліп, керсінші істейсің. Барлығында.
жаны ашығанын, мені сыйлағанын, маған назар аударғанын қалай. Себебі өзімді шексіз сыйлаймын. Аты шықпаса жер өрте дейді ғой. Бірақ жанармай станциясына жұмыс жасауға менің тәкаппарлығым жібермейді. Болашаққа арзас кетейін. Соның бәрін түгел оқып шығуды ұмытпағайсыңдар. Тек естеріңде болсын, мені өз арыздарымнан бөліп қарамауларыңызды өтінем. Себебі менің арыздарым жеке-жеке еш нәрсе құрамайды. Ол поэма іспетті бір тұтас. Сонан соң әрбір арызым өз орнында тұрсын. Жылына және бойына қарай. Сонан соң көз алмай оқыңдар. Сюжетіне назар аудармай-ақ қойыңдар. Ал композициясы мен архитектоникасына зер салыңдар. Егер мен онда болмасам, онда мен кінәлі емеспін. Не істеп жатсың, саған арыздарың жинады, кет дедім. Не істеп жатсың, шеш ана форманы. Қол шапыл астындағы ақ жауын себелеген зыр моншақ шашылғаны есіңде ме, есіңде ме? Құрметті достар, санасы бос адамдардың алдында ойнағанша, бос орындықтардың алдында ойнаған жақсы. Алик Гиннес. Орындықтардың бос болмағанына қуаныштымыз. Қойылым аяқталды.